ұлттық қордан бөлінетін 1 триллион теңгенің 100 миллиарды шағын және орта бизнесті қолдауға бағытталады. Екінші деңгейлі 13 банктің ақша аударымдары 6 айда игерілуі тиіс. Айта кету керек, мұнда қаржыландыру тек жаңа жобалар ғана емес, сонымен қатар бұрынғыларын жандандыруға да бағытталады. Жобаларды таңдау үстінде басымдық тағам өнеркәсібі саласына берілмек. Банктер несиені 6% үстеме ақымен 10 жылға дейін береді. Реализация первого поручения президента – это выделение средств. Жаңа жобаларды іске асыруға бағытталған қаржының жартысы тамақ өнеркәсібі жобаларына жұмсалуы тиіс. Біздің кәсіпкерлерімізде бүгінде Қазақстанға импортталатын азық-түлік өнімдерін өзімізде шығаруға барлық мүмкіндіктер бар. Әзірге бұл арада импорт көлемі 3 миллиард долларға жуықтайды. Дәл осы бағдарлама тағам өнеркәсібі саласындағы жобаларды қолға алуға алғашқы қадам болмақ. Это программа на сегодняшний день. Бұл бағдарлама шағын және орта бизнес кәсіпорындар үшін өте уақытылы жасалып отыр. Осы арқылы кәсіпкерлер бәсекеге қабілетті болып, тауар өндірісін арттыра алады. Біздің ел басына деген алғысымыз шексіз. Бұл ел экономикасына оң серпін берерне сенім мол.